Сәлеметсіңдер ме балалар? Математика сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы санды және әріпті өрнектер. Өрнектерді түрлендіру. Күн мен ай. Сабағымыздың мақсаты санды және әріпті өрнектерді түрлендіруді үйренеміз. Балалар, бүгінгі сабағымыз күн мен ай болғандықтан күн мен ай туралы қызықты мәліметтермен танысып алайық. Сен білесің бе? Күн сары түсті деп ойлайтындар қателеседі. Шын мәнінде күн ақ түсті. Атмосфералық шашырау деп аталатын құбылыстың әсерінен оның түсі сары болып көрінеді. Күннің жасы 4,603 миллиард жыл. Астрономдар ол тағы 5 миллиард жыл өмір сүреді деп болжам жасады. Ал ай жерді тек бір жағымен ғана айналады екен. Сол себептен адамдар әрдайым айдың бір жағын ғана көреді. Айдың көлемі жердің көлемінен шамамен 49 есе кіші. Жақсы балалар. Енді номер 1 тапсырмаға қараймыз. Мәні бірдей өрнектерді дұрыс тапсаң, күн мен ай сөздерінің ағылшын және орыс тіліндегі аудармасын білесің. Берілген өрнектердің мәндерін салыстыр. Олар неге бірдей мәнге ие? Екінші тапсырмаға қарайық балалар. Өрнектің қалай құрылғанын түсіндір. X қосу X қосу X қосу X. Берілген өрнекті басқаша қалай жазуға болады? X неше рет алынды? X-тен 4 рет алынды дегенді қысқаша ықшамдап 4 көбейту X немесе 4X деп жазуға болады. Яғни X-ті мына жерде 4 рет қосып тұр, соны біз қысқаша ықшамдап деп айтамыз. Ықшамдап 4 көбейту X немесе 4X деп жазуымызға болады екен. Мұндай жағдайда көбейту таңбасы көбінесе жазылмайды. 4 көбейту X дегенді 4X дей саламыз. Сонда X қосу X қосу X қосу X тең 4X болады. Есіңде сақта, нәтижесінде әлде қайда қарапайым өрнек алынатын түрлендіру өрнекті ықшамдау деп аталады. Яғни біз бағанағы X қосу X қосу X қосу X-ті 4X деп ықшамдап алдық. Енді 3-ші тапсырмаға қарайықшы балалар. Мына жерде қораптағы қарындаштар берілген. Бірінші қорапта X қарындаш бар екен. Ал екінші қорапта бірінші қораптағыдан 2 есе артық қарындаш бар екен. Яғни 2X. Ал үшінші қорапта бірінші қораптағыдан 3 есе артық қарындаш бар екен. Яғни 3X қарындаш деген сөз. Енді осы 3 қораптағы қарындаштардың санын табуымыз керек. Сол 3 қораптағы қарындаштардың санын көрсететін өрнек жазуымыз керек. Яғни 3 қорапты қосамыз. Бірінші қорапта X қосу 2X қосу 3X. X-ке 2X-ті қосу 3X-ті ықшамдаймыз. Бұлардың алдындағы тұрған сандарды жеке қосып аламыз да 1X-ке көбейте саламыз. Яғни X-тің алдында 1 бар деген сөз. 1 қосу 2 қосу 3 көбейту X. 1-ге 2-ні қоссақ 3, 3-ге 3-ті қоссақ 6. 6 көбейту X. Сонда ол 6X болады. Мына 3-ші тапсырмадағы
әсіне қарайық. 2х қосу 3х тең болады. 2-ге 3-ті қосамыз 5, 5-ті 3-ке х-ке көбейтеміз 5х болады. 3а-ға 5а-ны қосамыз. 3 пен 5-ті қоссақ 8 көбейту а, яғни 8а. Енді 3х пен 5а-ны қосуға бола ма? Бұл өрнекті ықшамдауға бола ма? Жоқ, бұл өрнекті ықшамдауға болмайды. Өйткені екеуінде екі түрлі әріп берілген. Егер екі түрлі әріп берілсе, ол өрнекті ықшамдай алмаймыз. Төртінші тапсырма. Тапсырманы орында. Үлестірімділік қасиетті қолданып, 8y азайту 5y өрнегін қалай ықшамдауға болады? 8y азайту 5y тең 3y. Көбейтудің терімділік қасиетін қолданып өрнекті ықшамда. Яғни берілген мысал бойынша мына өрнектерді ықшамдаймыз. 5-ші тапсырма. Мүмкін болған жағдайда өрнекті ықшамда. Өткенмен жұмыс. Қос теңсіздіктің шешімдер жиын фигуралы жақшаның көмегімен жаз. Яғни х-тің мәнін табасыңдар. Үйге тапсырма. 11-ші бет, 23-ші тапсырма. Жақсы балалар, осымен сабағымыз аяқталды.